Армысыздар, эфирде Көкше Ақпарат, студияда Бексұлтан Әбілсерікұлы, суда тұрмышы Сем Шумарт қызы. Алда көретіндеріңіз. 2020-2021 оқу жылынан бастап 10-11 сыныптар ағылшын тіліне көшуі тиіс. Осыған байланысты облыста қандай жұмыстар атқарылуда? Жалпы, үш тілге білім беру жүйесіне көшуде ұстаздар қандай кедергілермен кездесіп отыр? Осы мәселелер қаралған жиынның барысы туралы толығырақ сәлден соң мен Әсем Қаматайқызы тарқатып айтатын боламын. Звездные балалары сауықтыру орталығында жазғы маусымның ашылуы өтті. Толығырақ сәлден соң мен Гүлмайдан Нұржанқызы баяндаймын. Көкшетау таза қалатты фестиваль аясында облыс орталығында бірнеше ағаш көшеттер отырғызылды. Ол туралы сәлден соң мен Мақпалай Бабин айтатын боламын. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына жаңа ректор тағайындалды. Енді бүгіннен бастап оқу ордасын Арман Жүлдебаев басқарады. Жаңа басшыны президент Нұрсұлтан Назарбаев шеке қабылдап алда атқаратын қызметіне сәттілік тіледі. Арман Жүдебаев 5 жылдан бері Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің бас дирижері қызметін атқарып келді. Өзі осы оқу ордасының түлегі, домбыра және дирижер мамандықтарына оқыған. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы. Елбасы қабылдауында ол ұлттық өнерді жаңғырту жолында аянбай еңбек етуге сөз берді. Мемлекеттік функцияларды бәсекелес ортаға беруге тағы бір қадам жасалды. Мәжілістің жалпы отырысында депутаттар тиісті заң жобасын бірінші оқылымда қарады. Үш кодекске және төрт заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілді деп күтілуде. Өзін-өзі реттеу мен жергілікті өзін-өзі басқаруды дамыту арқылы азаматтардың шешімдер қабылдау үдерісіне қатысу мүмкіндігін кеңейту. Мемлекетке тән емес қызметтерді бәсекелестік ортаға және өзін-өзі реттеуші ұйымдарға беру. Үкімет мемлекетке тән емес және бас артық қызметтерді қысқарту есебінен неғұрлым ықшам бола түседі. Ұлт жоспарының 97-ші қадамы президент тапсырмасын орындау мақсатында құжат әзірленді. Заң жобасы азаматтардың өзін-өзі реттеуді дамыту арқылы шешімдер қабылдау процесіне қатысу мүмкіндіктерін кеңейтеді. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің айтуынша, елбасымыздың ұлт жоспарын орындау жолында тағы бір маңызды қадам жасадық. Президентіміз айтқанда еліміздің дамуы бірқатар мемлекеттік функцияларды бәсекелес ортаға беруді талап етеді, деді төменгі палата спикері. Жалпы 130-ға жуық функция беріледі. Өрт қауіпсіздік жөніндегі аудит саласында 176 жекеменшік компания, сондай-ақ Ішкі істер министрлігі мен инвестициялар және даму министрлігінің ведомстволық бағынысты ұйымдары қызмет көрсетеді. Айтыңызшы, осылардың сіздердің функцияларыңды болашақта бәсекелес ортаға беру бойынша жоспарларыңыз бар ма? Біз Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп тығыз жұмыс істеп жатырмыз. Мемлекет функциялары бәсекеге қабілетті ортаға берілсе, бизнес өкілдері өз қызметінде сапаға басымдық беруі тиіс. Көбінесе тапсырыс беруші өзі аудиторлық компанияны таңдайды. Болашақта бұл міндетті сақтандыру компанияларының атқарған дұрыс болады. Не ұтамыз, бизнес мұндай жауапкершілікке қаншалықты дайын? Депутаттарды сан сауал алаңдатады әрине. Мемлекеттік органдардың уақыты үнемделет, жұмыс сапасы жақсарады. Заң жобасы мемлекеттік функцияларды бәсекелес ортаға берудің нақты белгіленген ережесін бекітеді. Нәтижесінде бұл мәселеде бүгінге дейін орын алған олқылықтар жойылады. Қызмет көрсету құны қатаң қадағаланады. Егер бизнес жүктелген міндетін атқара алмаса, ол функция мемлекетке қайта қайтарылады. Өз-өзін реттеу туралы заңға сәйкес өз-өзін реттеу ұйымдары мүшелерінің жауапкершілігі көзделіп отыр. Сөйтіп заң жобасы өз-өзін реттеу ұйымдарының дамытуға нарық қатысушыларының тұтынушылар алдындағы жауапкершілігін күшейтуге, бұтандық экономика саласындағы бәсекеге қабілеттілікті арттыруға бағытталған. Сонымен қатар жалпы отырыста депутаттар Қазақстан мен Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымы арасындағы Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымымен әріптестік жөніндегі бюросын құру туралы келісімді ратификациялау бойынша заң жобасын мақұлдады. Бұл бастамалар Қазақстанның халықаралық мәртебесін күшейтуіне мүмкіндік беріп қана қоймайды. Сонымен қатар ең бастысы өзі халықаралық инновациялық практикалар мен әлемдік стандарттарды қолдана отырып, отандық ауыл шаруашылығы саласын жаңғыртуды жеделдетуге және мемлекет басшысының агроөнеркәсіп кешенді ел экономикасының дамытудың қозғаушысы күшіне айналдыру жөніндегі тапсырмасын толықтай іске асыруға мүмкіндік береді. Құжатқа сәйкес әріптестік бағдарламасын одан әрі дамыту үшін 5 басым бағыт белгіленген. Жалпы оның тиімділігі мол.
Елбасы жолдауында белгіленген міндеттерді жүзеге асыру қоғам мүшелерінің ортақ ұстанымын айналу тиіс. Адами капиталдың әлемдік бәсекеге қабілетті болуы инновациялық технологияларды меңгерумен, білім беру саласының сапалы қызметімен бағаланбақ. Жолдауда айқындалған міндеттерді жүзеге асыруда ақмолықтарда өз үлесін қосуда. Адами капиталдың басты айқындаушы факторы білім көкжиегі. Өнеркәсіптік революция бірқатар салаларға түбегейлі өзгерісі әкелмек. Олардың қатарында ауыл шаруашылығы саласына үлкен міндет артылып отыр. У нас твердый сорта пшеницы как раз в северных районах. Біздің солтүстік өңірлерде жоғары сапалы бидай тұқымдары өсіріледі. Сонымен қатар мал шаруашылығын дамытуға да қажетті мүмкіндіктер бар. Қазір көптеген азаматтар шағын несие алса да кәсібін өндірістік желіге қоя алмай отыр. Бұл мәселеге жаңа қырынан қарау керек. Елбасы ауыл шаруашылығының жаңа технологиялық негіздерін игерудің маңызын атап өтті. Бұл саланың жаңа табыстарға қол жеткізуіне қажетті алғышарт деген ойдамын. Жоғары сапалы адами капитал жаңа жетістіктерді бағындырудың басты алғы шарты. Елбасы жолдауының жетінші бағыты осы мақсатты көздейді. Бұл орайда ұстаздар қауымын артылар міндет орасан. Білім саласындағы өзгерістерге бейін болу және тәлімгерлердің жаңа білімді меңгеру қабілетін шыңдау. Бұл ұстаздар қауымының алдына қойылған міндет. Осы орайда облыстық білім басқармасы мектеп оқушыларының жазғы демалысын түрлі танымдық бағытта ұйымдастыруды қолға алған. Оздоровление и летний отдых детей в текущем году. Жаңартылған білім беру мазмұнына сәйкес жаз айларында білім беру саласының алдында тұрған басты міндет оқушылардың демалысын тиімді ұйымдастыру болып отыр. Ағымдағы жылы 111 мыңнан астам оқушыны жазғы демалыспен қамту жоспарланған. Сонымен қатар қала сыртындағы 18 лагерде 8 мыңнан астам бала, мектеп жанындағы 661 лагерде 72 мың бала, шатырлы спорттық өлкетанулық лагерлерде 4 мыңнан астам бала қамтылады. Елбасы жолдауы білім беруісін жаңа деңгейге көтеруге бағытталған. Жаңартылған білім мазмұны оқушылардың теориялық білімі мен тәжірибесін ұштастыруға, оқу процесі мен демалысын тиімді үйлестіруге бағытталған. Ауғанбек Мұнарбекұлы, Бауыржан Смағұлов, Рустам Жақсыбаев, Көкші ақпарат. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында туған жердің әрбір сайы мен қырқасы тауы мен өзені тарихтан сыр шертеді. Осының бәрін жас ұрпақ біліп өсуге тиіс деген болатын. Тегінде білу тектілік, туған өлкенің терең тарихына үңіліп, оның тағылымын танып біліп, кейінгі ұрпаққа насихаттау мақсатында Жауар руынан шыққан атақты Пұсырман батырдың ұрпақтары Біржан Сал ауданындағы ежелгі Қойтас мамыр жайлауында бас қосты. Біржан Сал ауданы ежелден ақындар мен батырлардың елі. Шұқан құстың қанаты талып, жүгірген аңның тұяғы тозатын ұлан қайыр аумақта бахадыр батырлар ақнайзаның күшімен, ақ білектің күшімен қорғап, кейінгі ұрпаққа аманат етті. Бүгінгі тәуелсіз елдің ұрпағы бабалар ерлігін қашанда құрмет тұтады. Жауар руынан шыққан атақты Пұсырман батырдың ұрпақтары өткен жылы батырдың жерленген жерін тауып, басын көтеріп, ескерткіш тас қойған болатын. Мынадан былай қарай кертеқстау, мені сөк, мау деген бар, біздің аса жұртымыз бар. Мына жерде шуяқ деген бар. Былай қарай мынау Сарадырдың жағында Бабайшаның жері бар, Баймұраттан таралған. Бабайшаның зираты жатыр сол жақта. Осы төңірек бәрі сол Жауардың жерлері тәрбиғына. Атақонысқа ат басын арнай бұрған ағайын туыс Бүгінбай сөресі мен Қойта Салдай сор. Мамыр жайлауындағы ескі моллардың басында болып, бабалар рухына бағыштап Құран оқыды. Бірінші мақсаты бабамыздың атын жаңғырту, ерлігін ұрпақтың есіне салу, ұрпаққа ұлттық тәрбие беру. Олардың рухын ояту, патриоттық сезімдерін ояту. Екінші, мына біздің көп жиналып бермейміз, бабамыздан тараған ұрпақтардың басын қосу мақсаты. Біріне бірін таныстыру, біріне бірін білістіру, бірімен бірін біріктіру, бірлікке шақыру. Атақоныстың терең тарихын зерделеп, зерттеп, бүгінгі жастарға таныту аға буын алдындағы абыройлы міндет. Себебі ұлт мүддесін әрдайым биік қоятын кешегі батырлар рухы өскелең ұрпаққа үлгі өнеге. Осы ретте ел президентінің рухани жаңғыру мақаласы тарихтан тағылмалып, сананың салтанатын асыруға жол ашып отыр. Ерболат Серікбай, Марат Ахметжанов, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат. Қазақстандықтардың әл-ауқатын жақсарту мақсатында қолға алынған елбасының бес бастамасы елдің игілігі үшін жасалған оптимистік жоба. Әсіресе төртінші бастамада өзін өзі еңбекпен қамтығандар мен жұмыссыздар арасында жаппай кәсіпкерлікті дамыту мақсатында шағын несие беруді көбейту қажеттігі айтылады. Ақмола облысы бойынша бұл бағытта жұмыстар белсенді қолға алынды. Мәселен, нәтижелері жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында қолға алынған бастау жобасы өңірде сәтті жүзеге асырылуда.
Елбасы бастау жобасы бойынша білім алғандардың ішінде өзесін бастауға қажетті шағын несиелерді ала алмағанын ескере отыра, 2018 жылы қосымша 20 миллиард теңге бөліп, шағын несиелердің жалпы сомасын 62 миллиард теңгеге жеткізуді тапсырды. Сондықтан бастау жобасына қатысушылардың саны да биыл артып келеді. Мәселен, өткен жылы аталмыш жобаға Ақмола облысының 5 ауданы қатысса, биыл барлық аудан тұрғындары қамтылмақ. Слышал я о знакомых, что есть программа, так вообще я... Бастау жобасы туралы мен өзімнің танысымнан естіп білдім. Бұған дейін мемлекеттік бағдарламаларға қатты назар аудармайтынмын. Қажеті жоқ деп ойладым, алайда жекеспен айналса келе, оны әрі қарай дамытып, табысты болу үшін бизнес туралы білімнің өте қажет екендігін түсіндім. Сондықтан аталмыш жоба жайлы естісімен оған қатысуға бел будым. Сөйтіп оқу курсына қатысып, бизнесті сәтті жүргізудің қыр-сырымен таныса бастадым. Бастау жобасына әсіресе зеренділіктер белсенділік танытуда. Өткен жылы жобаға 192 зеренділік қатысып, арнайы оқыту курсынан өтсе, оның 50 шақтысы жекесін дамытуға несие алды. Елбасының 5 игі бастамасын жүзеге асыру аясында, биыл несие алушылардың саны біршама артады. Основном наш регион Зеленинский... Жобаға қатысушылардың 20% қаржыландыруға қажет құжаттарын жинап қойды. Негізінен олар қаржылай қолдау қоры арқылы несие алады. Аудан кәсіпкерлерінің 90% осы қаржы институтымен жұмыс істейді десем қателеспеймін. Сонымен қазіргі кезде кепілдігі жоқ болса да кәсіппен айналысуға бел буған 24 адам бар. Біз оларға грант бөлу арқылы көмек көрсетуді ойлап отырмыз. Бұл грант қаржысы қайтаруды қажет етпейді. Бағдарламаға сәйкес грантқа алынған адамға 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржылай көмек көрсетілуі мүмкін. Грантқа қатысушылардың ішінде ауыл шаруашылығымен айналысатындар басым. Сонымен қатар, жылыжай шаруашылығы үйрек қаз өсірумен айналысқысы келетіндер де бар. Қызмет көрсету саласында арнайы бизнес жоспар дайындағандар жобаға қатысушылардың 40% құрайды. Бибінұр Амырханқызы, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына арнаған биылғы жолдауында 2019 жылдан бастап 10-11 сыныптардағы жаратылыстану ғылымының жекелеген пәндерін оқытуды ағылшын тіліне көшіруді бастауды тапсырған болатын. Нағыз азаматтық қоғам құруды көздеген бұл мақсаттың орындалуын Нұр Отан партиясы да нақты назарға алып отыр. Ағылшын тіліне ауысудағы қиындықтар мен кедергілердің бір парасы жақында өткен жиында белгілі болды. Нұр Отан партиясы облыстық филиалы өңірлік комиссиясының отырысында білім бағыты бойынша, оның ішінде нақты үш тілділікке көшу жөніндегі мәселелер талқыға салынды. Облыстық білім басқармасының мамандары келтірген мәліметтерге сүйенер болсақ, қазіргі күні өңірдегі 343 орта мектептің 22-сі ағылшын тілінде оқытудың пилоттық жобасын бастаған. Пәндерді ағылшын тілінде оқыту үшін бірінші кезеңге біз әрине пән мұғалімдерінің өздерін дайындауымыз керек. Осы бағытта жалпы Көкшетау қаласында Шоқан Уәлиханов атындағы университет жаңағы көп тілде мамандарды дайындайды, бірақ жылда жаңағы жоғарғы оқу орындарын бітіріп шыққан ағылшын тіліндегі мұғалімдердің саны біздің қажеттілікті жаппайды. Ағылшын тілі факультетін тәмамдаушылар қарасы биыл Көкшетау мемлекеттік университеті бойынша 40 адамды ғана құрады. Бұл теңізге тамған тамшы да екендігі анық. Бұл ретте тығырықтан шығар жолдың бірі курстар деп танылған еді. Алайда оның мерзімі тек 3-6 айды ғана құрайды. Айта кетейік, ағылшын тіліне алдымен физика, биология, химия және информатика пәндері ауыспақ. Аталған пәндерді оқытатын педагогтар қатары болса, өңірде 1500-ға жуықтайды. Олардың 700-і ағылшын тілінің арнайы курсынан өткен. Бірақ оқушыларға пәнді ағылшын тілінде үйрету үшін бір ғана курс қауқарсыз дейді мамандар. Әрине, бір жоғары оқуында сап біздерді 4 жыл оқиды ағылшын тілінде, ал енді курс мұғалімдерді дайындау үшін біздерге оған жарты жыл өте аз уақытты, жарты жылдай бір 9 айдай болса, бір жылдай болса жақсы болар. Бүгінде үш тілді білім беру жүйесіне көшудің қадамдық жоспары жасалған. Соған сәйкес облыс бойынша ағылшын тілінде сабақ беруді қолға алған мектептер саны алдағы 4 жылда тағы 124 мектеппен толықпақ. Отырыс соңында Нұр Отан партиясы облыстық филиалының өкілдері облыстық білім басқармасының жауапты мамандарына 1-қыркүйекке дейін ағылшын тіліне көшу бағытындағы жұмыстардың мониторингін жасауды тапсырды. Әсем Қаматайқызы, Сабырбек Құлатайұлы, Расул Әубәкіров, Көкше ақпарат.
Бүгінде Қазақстан Innovation қоғамдық қоры Ақмола облысын цифрландыруға қатысты бірқатар маңызды жобаларды қолға алған. Осы орайда Нұр Отан партиясы Ақмола облыстық филиалында өңірде жоғары технологияларды пайдалану және дамыту жолдарын талқылауға арналған дөңгелек үстел өтті. Жиынға Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты Майра Айсина, депутаттық корпус мемлекеттік қызметшілер мен бизнес саласының өкілдері қатысты. Бүгінде Ақмола облысын цифрландыруға қатысты бірқатар маңызды жобалар қолға алынуда. Жиын барысында аталмыш сала өкілдері кәсіпорындар мен білім беру мекемелеріне жаңа технологияларды енгізуге қатысты жобаларын ұсынды. Өнеркәсіп саласына келер болсақ, облыс әкімдігінде ағымдағы жылдың мамыр айында кәсіпорындарды цифрландыруға қатысты нақты шаралар бекітілген. Мероприятия проводятся самими силами самих предприятий. Барлық шаралар жоспарға сай кәсіпорындардың өз күшімен жүзеге асуда. Кәсіпорындағы технологиялық үдерісті цифрландыруға көшкен ірі кәсіпорындар ретінде Қазақ Алтын, Алтынтау, Көкшетсемен және Семізбай У серіктестігін айтуға болады. Әр кәсіпорынның ерекшелігіне қарай өндіріс процесіне жаңа технологияларды енгізу жұмыстары атқарылуда. Жиын барысында Қазақстан Innovation қоғамдық қорының төрайымы Мария Мабышева мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде білім беру нысандарын жарықтандыру жүйесін жаңарту және оны пайдалануға қатысты жобаны ұсынды. Жоба құны 570 миллион теңгені құрайды. Бұл мектептерде электр энергиясын үнемдеуге үлкен септігін тигізбек, дейді ол. Ал Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінде электр энергиясын үнемдеуге қатысты жұмыстар басталып кеткен. Полностью главный корпус по инициативе. Энергоаудит жасалған соң университеттің бас ғимаратындағы ағаш терезелер пластик терезелерге ауыстырылды. Аристондарды түгел алып тастап, олардың орнына жертөледе жылу алмастырғыштар орнаттық. Бұдан бөлек барлық электр шамдарын жарық диодты лампаларға ауыстырдық. Осының нәтижесінде электр энергиясына жұмсалған қаражаттың 25-30% үнемдеп отырмыз. Елбасы өзінің жолдауында Қазақстанды дамыған 30 елдің қатарына қосу үшін цифрландыру үдерісін мықтап қолға алу қажеттігін айтады. Аталған міндеттерді орындауда бүгінде қоғамның барлық салалары жаңа технологияларды тиімді пайдалануға көшуде. Әйгерімбек Мағамбетова, Бауыржан Смағұлов, Алмас Садвақасов, Көкше ақпарат. Көкшетау қаласындағы Қопа көлінің жағалауында суда құтқару қоғамдық бекет ашылды. Өңірде үлкенді кішілі 754-ке тарта су айдыны бар. Алайда олардың төртеуінде ғана мамандандырылған судан құтқару бекеті орналасқан. Сондықтан төтенше жағдайлар қызметінің мамандары мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында қосымша бекеттер ашу мәселесін қолға алып отыр. Суға шомылу маусымында қауіпсіздік шараларын нығайту мақсатында өткен жылы аймақта 130 құтқарушысы бар 40 жасақшы бөлім ашылған. Биылғы жылы игілікті шара жанды жалғасын табуда. Жедел құтқару жасағындағылар жағажайдағы демалушыларға қауіпсіздік ережелерін түсіндіруге арналған ескертпе қағаздарын таратып, ақпараттық насихат жұмыстарын одайы жүргізіп келеді. Төрт үлкен көлімізде құтқарушылар бар. Ол Қапа көлінде тұр құтқарушыларымыз, Баравойда, Зерендіде, Ишушеде тұр. Бірақ бүкіл көлдерді біз құтқарушыларды қоя алмаймыз. Сол себептен бізде қазір жасақ қоғамдық құтқарушыларды ашып атырмыз. Қазір біздің құтқарушылардың техника жағдайлары жылға жылы өте осылай өсіп келе жатыр деп ойлаймыз. Биылғы жылы бізде екі КамАЗ берілді, екі мотопомпа берілді. Және бір қайғы алдық. Құтқару бекетінің ашылу салтанатына жиналған көпшілік алдында ерікті жастар тобы төтенше жағдай қызметкерлерімен бірлесіп, қауіп төнген жандарға көмек қолын созуға сақадай сай әзір екендіктерін көрсетті. Ақмола облысы жедел құтқару жасағында біздің өзі штат бойынша екі мейірбике, құтқарушы және де бір психолог жұмыс істейді. Статистика сүйенсек, анау жылы бізде облыс бойынша 100-ден астам адамға бірінші медициналық көмек көрсеттік. Оның мысалы Қопа көлінде 30-дан астам адамға көрсетілді. Оның ішінде 15 шақты балаларға осы Қопа көліндегі станцияда алғашқы көмек көрсету көрсетілген болатынды. Жедел құтқару жасағының құтқарушыларымен Ақмола облысы бойынша аппараттар медицинасы орталығының мамандары жағажайдағы құтқарушы арасында жұмылдырылатын техника жабдықтарының дайындығын тағы бір пысықтады. Зерде Нұртай, Павел Соловьев, Өміржан Көпей, Көкше ақпарат. Бурабай ауданындағы Звездный балалар сауықтыру орталығында жазғы маусымның салтанатты ашылуы өтті. Биылғы лагерь ауысымдары балғындарға ағылшын тілін тереңірек үйретуге бағытталған. 200 оқушыға арналған лингвистикалық ауысым жайында әріптесім Гүлмайдан Нұржан қызы баяндайды.
Звездный балалар сауықтыру орталығының бірінші ауысымына оқушылар Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналыпты. Мұнда балалар жазғы демалыстарын қызықты өткізу үшін барлық жағдай жасалған. Сегодня у нас впервые заезжает. Біздің балалар сауықтыру орталығының бағдарламасы елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласы аясында жүзеге асуда. Орталықта демалып жатқан балалардың көбі Ақмола, Маңғыстау облыстары және Астана қаласынан келген. Сондай-ақ бұл жерде Ақниет қорының кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығының балаларға арналған тегін билеттері бар. Бұл олардың жазғы демалыстарын жақсы өткізулеріне тамаша мүмкіндік. Жазғы маусымның басталуына орай жаңа технологиялармен жабдықталған арнайы коворкинг орталығы ашылды. Балалар коворкинг орталығында білікті мамандардан жан-жақты білім алып, ағылшын тілін үйренеді. Бізде балалар тек қана демалуға келмейді. Коворкинг центрде балалар ағылшын, қазақ, орыс және басқа тілдерді оқуға мүмкіндігі бар оларда. Тағы да мұнда ЮНЕС деген областық педагогикалық отряд жұмыс істейді. Жанайдар Мусиннің колледжінен студенттер келді. Мына жерде балалармен жұмыс атқаруға. Бізде жазғы программа өте қызықты. Коворкинг орталығында балалардың ағылшын тілін меңгеруіне көмектесетін түрлі бағдарламалар жасалған. Ыңғайлы үстелдер мен топтық және жеке жұмыс істейтін алаңдар бар. Сондай-ақ қазақ тіліндегі танымдық кітаптарды, көркем әдебиеттің жауһарларын дәстүрлі немесе электронды түрде оқуға болады. Мен осы балалардың сауықтыру орталығына демалысқа келдім. Мұнда өте қызықты. Тәлімгерлер өте бізбен жақсы жұмыс істейді. Достарым көбейді. Мұнда Қазақстан латын тіліне көшкеннен кейін ағылшын тілін өте жақсы білу керек. Мен басқа тілді тілдерді әлі меңгеріп жатырмын. Бірінші ауысымға демалуға келген балалар бір-біріне тез үйренісіп, тіл табысып та үлгерген. Әсем ән мен биден шашу шашып, өнерлерін ортаға салды. Оқушылар жақсы демалып, жаңа оқу жылына жаңа күшпен барамыз дейді. Гүлмайдан Нұржанқызы, Дархан Сағын, Көкше ақпарат. Бірге жарқынырақ Көкшетау ең таза қала. Семей қаласынан облыс орталығына жеткен фестиваль осындай ұранмен өтті. Шара барысында ағаш көшеттер отырғызылып, дөңгелек үстел басында кездесу ұйымдастырылды. Экологиялық фестиваль осыдан біраз уақыт бұрын Елордадан бастау алды. Бүгінге дейін оңға жуық қалада болып өткен іс-шараның мақсаты өскелен ұрпақты табиғатты аялауға, қорғауға тәрбиелеу. Көкшетау ең таза қала атты фестиваль шеңберінде алтын бала балабақша аумағында бүлдіршіндер ағаш көшеттерін отырғызды. Сирек кездесетін қарағай ағашын фестивальді ұйымдастырушылар Шығыс Қазақстан облысынан жеткізген. Көкшетау таза қала деп жатырмыз, сондықтан мына басқа қалаларға үлгі болатындай таза қала болуға соған атсалысуымыз керек бәрімізде. Себебі енді мына Астананың іргесінде тұр біздің Көкшетау, және мынау өзі астаналық облыс деп санаймыз. Сол себепте бәріне үлгі болуға жарау керек. Фестиваль аясында оған қатысушылар мейірім балалардың дамуын түзету орталығында болды. Меймандарға мүмкіндігі шектеулі балаларға көрсетілетін ем-дом барысы таныстырылды. Сондай-ақ фестиваль қонақтары рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру шеңберінде этноауыл өткенге көз жүгірту атты іс-шараның ашылуына қатысты. Бұл фестивальдің аясында негізінде энергияны қалай үнемдеуге болады, суды қалай үнемдеуге болады, қоқысты қалай сараптап тазалауға және одан қандай екінші рет өнім алуға болады, сондай жұмыстар айтылып, сондай жұмыстар атқарылуда. Фестиваль қонақтары нөмірі 17-ші мектептің жылыжайын аралап, 8 алаңның жұмысына қатысты. Экологиялық фестиваль Көкшетаудан Тараз қаласына жол тартты. Мақпал Айбабина, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат. Мен қазақпын мега жобасының Ақмола облысындағы ауданаралық іріктеу кезеңдері қорытындылады. Өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңында Көкше телеарнасы мен мәдениет басқармасы мамандары бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен кездесіп, жобаның облыстық кезеңі туралы ақпарат берді. Мен қазақтың мега жобасының екінші маусымы жаңа қарқынмен қанат жайды. Биыл жобаның іріктеу кезеңі ауданаралық деңгейде басталды. Бұл өңірдегі өнер иелерінің жобада бақ сынауына мүмкіндік ұсынды. Нәтижесінде тележобаға аудан ауылдардың үмітін арқалаған 100-ге тарта өнерпаз қатысты. Мен қазақтың жобасын өткізгендерде ең бірінші мақсаты ұлттық өнерді, ұлттық қазынаны дәріптеу, яғни үш бағыттан тұрады. Біріншісі жаңағы дәстүрлі ән, екіншісі күй өнері, үшіншісі керме өнері.
Қазақстан Республикасының ақпарат және байланыс министрлігінің ұйымдастыруымен, Қазақстан ұлттық телеарнасымен бірге ұйымдастыруымен және облыстық әкімдіктердің қолдауымен өңірлерді іріктеу сындары жүріп жатыр. Бірінші кезеңі облыс әкімі Мәлік Кеңесбайұлы Мырзалиннің қолдауымен Ақмола облысында да өтті. Іріктеу кезеңдері Целиноград, Бурабай, Зеренді аудандарында өтті. Дәстүрлі ән, күй, терме жанрларында сайысқа түскен өнерпаздардың 30-ға жуығы облыстық кезеңге жолдама алды. Олар 18 маусым күні Шахмет Құсайынов атындағы Қазақ музыкалық драма театрында өнер көрсетеді. Облыстық кезеңнен топты жарып үздік шыққан үш өнерпаз республикалық сайыста Көкше өңірінің намысын қорғайды. Елші өнеркенші демекші осы байқауға қатысам деген ниет білдірген біздің осы ұлттық өнерімізді ұлықтап жүрген дәстүрлі әнші, күйші, термешілер осы байқауларға қатысып өздерінің бақтарын сынады. Алуан-алуан жүріп бар әліне қартай шауат демекші, бағымен бабы келіскен өздерінің өнерін сәтті жоғары деңгейде көрсеткен өнерпаздар келесі облыстық іріктеуге таңдалып алынды. Былтырғы жылы мегажобаға Ақмола облысынан қатысқан Бауыржан Нұрмұқанов көрермендер мен қазылар алқасының жоғарғы бағасына ие болды. Ұйымдастырушылар биылғы қатысушылар арасында да арқаның төрі киелі Көкше елі үмітін арқалауға лайық өнерпаздар бар деседі. Ауғанбек Мұнарбекұлы, Павел Соловьев, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат. Мемлекеттік қызметшілер және Астананың 20 жылдығына орай ветеринарлық бақылау және қадағалау комитетінің өңірдің облыстық және аумақтық инспекциясының өкілдері спорттық сайыстар мен игістер акциясын ұйымдастырды. Сайыс спорттың бірнеше түрінен ұйымдастырылды. Волейболдан, дойбы мен шахматтан мемлекеттік қызметкерлер бақтарын сынап жарыс алаңына шықты. Қызметкерлер арасында волейбол, дойбы, шахмат ойындарынан сайыс өткізіп жатырмыз. Мақсатымыз мемлекеттік қызметкерлердің қоғам арасында беделін арттыру, оларға деген сенімділікті күшейту. 17 аудан мен 2 қаладағы барлық аумақтық бөлімшелердегі мемлекеттік қызметкерлер қатысуда. Мұндай шараларды ай сайын өткізуді жоспарлап отырмыз. Кездесу барысында мықтылар анықталды. Волейбол сайысында Зеренді ауданының Сұңқар құрама командасы кубок иегерлері атанды. Шахматтан Жарқайың аумақтық инспекциясының жетекшісі Дәурен Ерғалиев үздік деп танылса, дойбыдан Сандықтау аудандық инспекциясының жетекшісі Қалымжан Хаметов оза шықты. Мемлекеттік қызметшілер мұндай шаралардың өткізілуі жұмыстарына тек оң ықпал ететіндіктерін айтуда. Как сегодняшний день уже показывает, они действительно спортсмены. Бүгінгі сайыстан байқауымша, біздің қызметкерлерімізді нағыз спортшылар деп айтуға болады. Жас ерекшеліктеріне қарамастан сайысқа белсене атсалысуда. Оны дойбы, шахмат, волейбол сайыстар арқылы дәлелдеп жатыр. Бұл сайыс бізге жақсы бір серпіліс, алдағы жұмысымызды сергек орындауға септігін тигізеді деп ойлаймын. Сайыс соңында жеңімпаздарға кубоктар мен арнайы мақтау қағаздары табыс етілді. Ветеринарлық бақылау және қадағалау комитетінің Ақмола облыстық аумақтық инспекциясы өткізген игістер акциясын ұйымдастырды. Қайырымдылық шара барысында жағдайы төмен отбасыларға материалдық көмек көрсетілді. Тұмар Мабасанова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Шалғайдағы Жарқайың ауданынан талай танымал ауыр атлеттер түлеп шықты. Солардың алдыңғы легінде олимпиадалық ойындардың жүлдегері Ирина Некрасова, Ербол Мирманов ел намысын лайықты қорғап жас жеткіншектерге үлгі өнеге. Осыдан 40 жыл бұрын Державинск қаласына ауыр атлетикадан бапкер болып келген спорт шебері Асқар Алкешев аядай ғана ауыр атлетика залынан талай-талай талантты спортшыларды қанаттандырып шығарды. Енді міне тәуелсіздік алғаннан бері спорттың осынау түрі біздің Қазақстанда мықтап дамып келе жатыр. Сол сияқты білікті бапкер Асқар Алкешев қызмет атқаратын талай шәкірттерді тәрбиелеп шығарған міне Державинск қаласында да осы сияқты денсаулық спорт кешені ашылып, соның бір бөлігін ауыр атлетика залына берген болатын. Мынау спорт залды бізге жуырда салып берді. Төбесін іш жағын өзіміз балалармен істеп жатырмыз. Ақырын ақырын, әлі біткен жоқ. Соны осы менің 7 жылдығыма істейміз. сондай не дейміз бар, мақсатымыз осы залда дайындауы балаларды әлем чемпионатына, Қазақстан чемпионатына
Облыс чемпионатын соғанда дайындала береміз со жерде. Ұстаздан шәкірт өсігі Асқар Әлкешіп баптаған Ербол Мейірманов ұзақ жылдар бойы ел намысын лайықты қорғады. Бүгіндері ол бапкерлік қызметте. Я тренировался в областной школе. Державинск қаласында білікті бапкер Асқар Әлкешевтен дәріс алдым. Осы жерде шыңдалып жетілдім. Одан әрі Степногорск қаласындағы спорттағы дарынды балалар мектеп-интернатында оқып жаттықтым. Бүгін ұстазымның орнын басып, жерлестерімді ауыр атлетикаға баулып жүрмін. Мен де Асқар аға сияқты шебер спортшылар шығарсам деймін. Жарқайың аудандық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің ауыр атлеттері алдағы жауапты жарыстарға қызу дайындық үстінде. Қалымбек Мұхамеджанов, Дархан Сияғын, Өміржан Көпей, арнайы Көкше ақпарат спорт үшін Жарғайың ауданынан. Жаңалықтар легі әзірге осындай, жағымды жаңалықтар көп болсын.